Атырау қаласында Жайық өзенінің мұзы ойылып, бір балықшы суға кетті. Оқиға жұмыскер шағын ауданындағы көпір маңында болды. Біреу тұр міне, біреу кетіп қалды. Соны күш жатыр біреу. Полицейлер мен құтқарушылардан құралған 8 адам бірігіп суға түсіп кеткен бір тұрғынды аман алып шықты. Қазір 1974 жылы туған азамат ауруханаға жеткізілді. Ол досы екеуі балық аулауға шыққан өзен ортасындағы үкіге жайғаса бергенде мұз қабаты ойылып кетеді. Соның салдарынан 47 жастағы балықшы көз жұмды.